Армағайын эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқынбаева. Алда көретіндеріміз. Облыс әкімі Ерлан Қошанов бастаған бір топ мемлекеттік қызметкерлер мен депутаттар абаттандыру жұмыстарына қатысып, орталық саябақтың батыс бөлігіне тал отырғызды. Сұрыптау елді мекенде полицейлер жанып жатқан үйден үш адамды құтқарып алды. Қарағандылық бір топ әскерге шақырылушы салтанатты түрде азаматтық борыштарын өтеуге аттанды. Олар Астанадағы десанттық шабуылдау әскери бөліміне баратын болды. Бүгін облыс әкімі Ерлан Қошанов бастаған бір топ мемлекеттік қызметкерлер мен депутаттар абаттандыру жұмыстарына қатысып, орталық саябақтың батыс бөлігіне тал отырғызды. Халық қалаулыларымен бірге әнші Қыдырәлі Болманов және студенттерде осы шараға бір кісідей атсалысты. Ағаш отырғызу күні акциясы жыл бойы жалғасып, қала бойынша 7000-ға жуық көшет егу жоспарда бар. Бүкіл қазақстандық ағаш отырғызу күні акция саясында 300-ден аса адам қатысып, орталық саябақтың батыс бөлігіне көшеттер егілді. Шара барысында 600 қайын мен 400 жапырақты ағаштар отырғызу жоспарланған. Қайта абаттандыру жұмыстары үш кезеңде жүзеге асырылады. Бірінші Газалиев көшесінен Иржанов көшесіне дейін жететін шағын көлдің жағалауын жақсарту қарастырылған. Сондай-ақ жаяу жүргінші жолы мен асфальт жабындысы жөнделеді. Облыс әкімі Ерлан Қошанов қайта қалпына келтіру жұмыстарының барысымен танысты. Дорожка соединится, у нас будет 4,5 километра, когда мы завершим три этапа. Они будут все соединяться. Сейчас вот второй этап в этом году уже начали, со стороны космонавта ведем. И Алла жасын, где в кругу мы встретимся полностью. Жалпы жаңғырту жұмыстары саябақтың 11,7 гектарын қамтып отыр. Бұл үшін жергілікті қазынадан 400 миллионнан астам қаржы бөлінген. Жобаның жалпы құны 1,5 миллиардқа жуық теңгені құрайды. Облыс әкімі Ерлан Қошанов екі айлық жақсарту, санитария мен көгаландыру жұмыстары аясында ағаш отырғызды. Аймақ басшысымен бірге елімізге танымал әнші Қыдырәлі Болманов та көшет егіп, саябақтың көркеюіне өз үлесін қосты. Ағаш отырғызу деген жалпы, ол үлкен сауап, екіншіден ол оттегі, үшіншіден, көрдіңіз ба, қаншама халық келіп атыр. Сол халықпен бірге араласып, өзіміздің тыңдарман көрерменімізбен бірге күрек ұстасып, ол ағаштарға су құю деген өз рахаты бар біздер үшін. Сондықтан бүгінгі игі бастама, жұмыстың қасы-басқасында болып, бірер сағат уақытымызды бөлген өте дұрыс деп ойлаймын. Аймақ басшысы депутаттар, мемлекеттік қызметкерлер мен студенттер қарағай, қайын және шырша отырғызды. Өткен жылы ретсіз өскен 60 ағаштар кесіліп, орнына 1500-ге жуық көшет отырғызылған. Ал күз мезгілінде қосымша тағы 300 ағаш егіледі деп жоспарлануда. Весенних субботников. Осы көктемгі сенбілік кезінде 440 ағаш отырғыздық. Бүгін 1000 ағаш отырғызу жоспарда. Сондай-ақ күз айында қосымша тағы 300 ағаш отырғызылады. Ал жалпы қала бойынша 7000-ға жуық көшеттер егу жоспарда тұр. Бұған дейін ұзақ уақыт күтімсіз тұрған орталық саябақтың батыс жағы қазір біршама қалыпқа келді. Кесілген ағаштардың орнына мынандай шыршалар алмастырған. Мұнда жалпы 1000 ағаш отырғызу жоспарлануда. Жаңадан орнатылған игіліктер де аз емес. Жыл соңына дейін тағы жұмыстардың біршамасы аяқтау көзделіп отыр. Ажарқын Аспандиярқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Карлак туралы кітаптың авторы Екатерина Кузнецова 80 жасқа толды. Мерей тойға орай облыс әкімі Ерлан Қошанов журналистпен арнайы кездесіп, мерейлі мерекесімен құттықтады. Сондай-ақ бас қосуға Екатерина Борисовнамен бірге жұмыс жасаған әріптестері, бұрынғы оқушылар мен ардагер журналистер де келді. Теперь у меня есть камзол. И у вас будет такой компьютер.
Көбісі Екатерина Борисовнаны журналист ретінде ғана емес, Карлак тарихын зерттеуші ретінде таниды. Қарағанды лагері мен тұтқындар туралы материалдары тек республикада ғана емес, шетел басылымдарындағы әртүрлі журналдар мен газеттерде жарық көрген. Ал 90-шы жылдары аталмыш тақырып бойынша бірнеше кітаптар жазылды. Бүгінде абыройлы қызмет атқарған журналист 80 жасқа толып отыр. Мерейтой иесін аймақ басшысы Ерлан Қошанов құттықтап, қаламгердің сүйікті ісіне қосқан еңбегіне ерекше тоқталды. Первое, я прочитал ваши биографические. Мен сіздің жазған еңбектеріңізге қызығушылық танытып, ең алдымен сіз жазған өмірбаяндық очеректерді оқыдым. Сол кезде өзімді 50-ші жылдары Қарағандыда болғандай сезіндім. Енді осы тарихты біле отырып, мен қаладағы көп нәрсеге басқа көзқараспен қараймын. Карлак туралы объективті ақпарат үшін сізге көп рахмет. Сізге ұзақ өмір, шығармашылық табыс және ең бастысы денсаулық тілеймін. 1961 жылы жоғарғы оқу орнын бітіргеннен кейін бойжеткен Екатерина Кузнецова «Комсомолец» Қараганды облыстық жастар газетіне жұмысқа тұрады. Сол уақыттан бастап оның журналистік қызметі басталды. Құттықтау жиынға келген қаламгердің достары мен әріптестері де өз жылы тілектерін білдірді. Журналист Аман Жанғожин Екатерина Кузнецовамен 1974 жылдан бері таныс. Газетте бірге жұмыс істеген кездерін еске түсіріп, қаламгер сыни материалдар жазудың хас шебері екен. Өткір материалдар жазып, өткір материалдарын ерін бар құмартып оқушы еді. Бізде басалмай оқушы едік. Міне сонда азамат, сонда кісі, оқысы, міне 80-ге келіп отыр. Бүгіске ұзақ өмір тілейміз. Әсес оқысының кейін жылдарына Карлак жөнде жазған материалдар өте тамаша. Сол Карлак жөнде 5-6 кітап шығарды. Ол кітаптар тіпті біздің Қазақстан түрлі Ресейде, Америкада да бастырып шығып жатқан көрінеді. Сондықтан да енді бірнеше жыл бұрын Екатерина Кузнецова өзінің материалдарын облыстық мемлекеттік музейге тапсырған. Онда құжаттар, фотосуреттер және репрессия құрбандарының хаттары. Сондай ақ мерейтой иесі облыс әкім Ерлан Қошановқа Карлак туралы жазылған кітаптарын сыйға тартты. Екатерина Борисовна өзінің алдағы жоспарларымен де бөлісіп кетті. Написать воспоминания о своей жизни. Мен ұзақ уақыт бойы өзімнің өмір жолым жайында естеліктер жазғым келіп жүр. Алайда өзіме келгенде қолым жүрмей қалады. Маған өзгелер туралы жазған қызықты әрі оңай. Дегенмен де алдағы уақытта тоқтап тұрған жұмысым жүзеге асады деген ойдамын. Екатерина Кузнецова Қазақстан журналистер одағының мүшесі, сонымен қатар түрлі сыйлық пен марапаттарға ие болған. Карлак тарихын зерттеген Қарағандыдағы жалғыз журналист. Бүгінде өзінің қоғамдық жұмыстарын әлеуметтік желі арқылы жалғастырып келеді. Қазіргі таңда бір ұлы, екі немересі және бір шөбересі бар. Бірінші Қарағанды телеарнасының ұжымы да Екатерина Борисовнаны мерейтойымен құттықтап, зор денсаулық пен жаңа шығармашылық табыстар тілейді. Ажырқын Сейсен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сұрыптау елді мекенде полицейлер жанып жатқан үйден үш адамды құтқарып алды. Оқиға жаңа жылдың қарсаңында болғанмен Асыл Жұманов пен Сержан Танатовтың ерлігі енді ғана жария болып отыр. Оған себеп Қарағанды облыс ішкі істер департаментінің бастығы Мергенбай Жаппаровтың атына ажалдан аман қалған жергілікті тұрғын Александр Майоровтың атынан алғыс хат келіп түскен. Хатта автор тәртіп сақшылары оның отбасын қызыл жалынға оранған үйдің ішінен қалай аман алып қалғаны туралы баяндап берген. Теміржол полиция бөлімінің аға сержанты Сержан Танатов сол күнгі кезекшілікті еске түсіруде. Терезенің сыртынан қойылған темір торды тәртіп сақшылары күш салып жұлып алмағанда өз баспаналарына өздері қамалып қалған тұрғындардың тірі қалуы екіталай еді. 1990 айының 22-сінен 23-іне қараған түні таңғы 3-тер шамасында қою түтінді көздері шалған полицейлер бірінші болып көмекке жеткен. Өрт сөндірушілердің келгенін күтпестен құтқаруға кіріскен тәртіп сақшылары ең басты мақсат адамдарды аман алып қалу болғанын айтады. Басқа ешқандай ой болған жоқ, үйдегі адамдар барын, адамдарды шығару тек ойымыз. Автокөлігімізді қоя салып, шарбақ арқылы кіріп, темір торды, терезенің темір торларын алып, терезесін қолға түскен затпен шамамыз келгенше қиратып, ішіндегі адамдарды алып шығып, кіріп тұрстық.
Төтенше жағдай орын алған сәтте жүрейде үш адам болған. Терезеден ішке кірген теміржол полиция бөлімінің учаскелік инспекторы Асыл Жұманов қою түтін мен қызыл оттың кесірінен үй ішінде жүріп тұру қиын болғанын айтады. Адамдарды көмекке шақырған дауыстары арқылы ғана іздеп тауып, бір-бірлеп сыртқа шығарған. Соңына таман қос полицейде естерінен танып қарға құлағандарын еске алады. Сондай-ақ терезенің сынықтары да денелерін жарақаттаған екен. Түтіннің қоюлығынан үйдегі адамдардың қай жерде екенін байқамай, білмей, шыққан дауыстарынан үйге кіріп, шамамыз келгенше алып шықтық. Кірген кезде ең бірінші ой қорқу емес, сол ішіндегі адамдардың өмірін сақтап қалу болды. Баспананың қожайыны қызыл жалын есік алдында тұрған Toyota Camry маркалы көлік сымдарының қысқа тұйықталуынан тұсанғанын айтады. Александр Майоров өзін әйелі мен анасын ажалдан аман алып қалған полиция қызметкерлеріне қарыздармын деп отыр. Азаматтардың ерлігі елеусіз қалмасын деп, арада уақыт өтіп кетсе де, ішкі істер департаментінің басшысының атына алғыс хат жазып, жігіттердің ісін жария етуге шешім қабылдаған. При пожаре моего дома самые первые поспели. Сержан мен Асыл менің үйім өртенгенде ең бірінші болып жетіп, қиын жағдайда қол ұшын созды. Маған менің анам мен әйелімді құтқаруға көмектесті. Оларға және олардың ата-аналарына осында ер жүрек азаматтар тәрбиелеп өсіргендер үшін алғыс білдіремін. Сұрыптаулы қос полицей өз әрекеттерін батылдық деп есептеп, ерлікке балап отқан жоқ. Айтуларынша, қиын сәтте қол ұшын беру кез келген азаматтың міндеті. Сол себепті де адамдардың өмірін сақтап қалғандарын ешкімге айтпаған. Бірақ көпшілік енді білгеннен кейін Қарағанды облысының ішкі істер департаменті қазіргі таңда ерекшеленген қызметкерлерді марапаттау туралы бұйрық әзірлеп жатыр. Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 22 жастағы бұрынғы полиция қызметкері адам өлтірді деген күдікпен тұтқындалды. Теміртау қаласының тұрғыны 38 жастағы ер азаматты зорлық-зомбылықпен өлтірді деген күдікпен қамауға алынды. 30 сәуір күні Ростовка кентіндегі су қоймасының жағасынан марқұмның өлі денесі табылған. Жедел іздестіру жұмыстары барысында полиция қызметкерлері 22 жастағы Теміртау қаласының тұрғынын құрықтады. Тергеу барысында күдіктінің осыған дейін жол патрульдік полициясының сержанты қызметін атқарғандығы анықталды. Қазіргі таңда бұрынғы тәртіп сақшысы уақытша ұстау изоляторына қамалды. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99 бабы 1 бөлігі бойынша сотқа дейінгі жұмыстары жүргізілуде. Жедел қызметтердің қызметкерлерімен жедел іздестіру іс-шаралары барысында Теміртау қаласының 22 жастағы тұрғыны ұсталды. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Қарағандыда сотталушының өліміне қатысты дзеу мекемесі басшысының міндетін атқарушы түрмеге қамалды. Бауырбек Шотаев бір топ жазасын өтеушілерге азаматты өлтіруге тапсырыс берген үшін айыпталып отыр. Қазір атышулы іс бойынша АК-159-7 түрмесінің 2 қызметкері мен 6 бірдей сотталушысы сот алдында жауап беруді бастапты. И один из них просто спросил, что же такое у вас беспредел такой творится, происходит, там, якобы там. Его изнасиловали, и я вот в этот момент просто... Қосалқы бөлімінде бір топ сотталушының соққысына жығылған Валерий Чупиннің өлімінен кейін дзю мекемесінің жедел уәкілі Виталий Зарецкий түрмеге қамалып, басшысының міндетін атқарушы қылмысқа жол берген үшін тек тәртіптік жазаға тартылған еді. Бірақ Виталий Зарецкий соттың далымдардың бірінде азаматты жазалауды Бауырбек Шотаевтан алғанын мәлімдеген. Осылайша айыпталушы ретінде дзю мекемесінің 2 қызметкері мен 6 сотталушысы танылды. Барлығы да ұстазды балағаттаған Валерий Чупинді аяусыз тепкілеп қана қоймай зорлық әрекеттерінде жасаған деп күдіктеліп отыр. Азаматтың қатты соққа алғаны сонша тіпті тоғы шегіне дейін жарылып кеткен. Оқиғадан кейін Валерий Чупин бір аптада есіне келмей ауруханада көз жұмған болатын. Бір қызығы, Шахтинск қаласында өтіп жатқан сот процесіне зардап шегуші тараптан ешкім жоқ. Ал қолына бірінші болып кісен салынған Виталий Зарецкийдің жақындары оның кінәсіздігін айтып шырылдап жүр. Мен бас прокуратураға бірнеше рет бардым. Олардан көмек сұрағаннан кейін кісі өлімі болған түзеу мекемесі басшысының міндетін атқарушысы Бауырбек Шотаев түрмеге қамалды. Былтырғы жылы болған қылмысты сотталушыларға менің ағам емес, Шотаев тапсырған. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бочиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді.
бас ауру, бас ақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қарағандылық бір топ әскерге шақырылушы салтанатты түрде азаматтық борыштарын өтеуге аттанды. Олар Астанадағы десанттық шабуылдау әскери бөліміне баратын болды. Әскерге шақырылушылардың арасында өңірдегі 17 қала мен ауданнан азаматтар бар. Шараға облыстық қорғаныс істері жөніндегі департамент және жастар мекемелерінің өкілдері қатысты. Бұл жолы шабуылдаушы десанттық әскери бөліміне 40 азамат аттанды. Олар толық іріктеуден өтіп, А категориясы бойынша әскери талаптарға сай және физикалық тұрғыда жақсы дайындалған. Бұл азаматтардың орта және жоғары білімдері бар. Қазақстан Республикасының әрбір азаматы өзінің қасиетті борышы мен міндетін орындау керек деп ойлаймын. Әскери борыш өтеу яғни бұл бала кезінен арманым болған, яғни мен әкем тоже әскерде қызметін атқарып келген, әскери борышын сонымен әкемнің жолын қалмақшы. Мәңгілік алау жанында әскерге шақырылушыларды қарағандылықтар салтанатты түрде шығарып салды. Шараға облыстық қорғаныс істері жөніндегі департамент қызметкерлері, жастар басқармасы, Жас Отан және жастар ұйымдарының өкілдері қатысты. Биыл 1500 азамат әскер қатарына шақырылған. Ағымдағы жылы әскерге шақыру шарасы наурыз айынан басталған болатын. Бізге жылына қажетті әскерге шақырушылардың тізімін береді. Біз облыстан сол тізімді толтырып береміз. Олар бір жыл әскери борышын өтеп келеді. Әскерге шақырылушылар ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара күзетінде, ұлттық гвардия, мемлекеттік қызмет күзетінде және қорғаныс күштері министрлігінің әскери бөлімдерінде әскери міндеттерін өтеуі тиіс. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Тастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан бейбітшілік пен келісім аймағы. Дәл осындай тақырыпта Қазақстан халқы ассамблеясының республикалық ғылыми тәжірибелік конференциясы өтті. Достық үйінде ұйымдастырылған жиынға елімізден жиналған 100-ден астам сарапшылар мен ғалымдар қатысты. Конференцияға қатысушылар әлеуметтік жаңғыртуға бағытталған елбасымыздың 5 бастамасын және басқа да өзекті мәселелерді талқылады. Айта кету керек, қоғамның бірлігін құру, сондай-ақ 4-ші өнеркәсіптік революция тұрғысынан қоғамдық сананы жаңғырту және жаңа мүмкіндіктердің дамыту идеясын іске асыруда Қазақ халқы ассамблеясының атқарар жұмысы ерекше. Бүгінгі таңда ассамблеяны одан әрі дамыту мақсатында жаңа кафедралар құрылуда. Айта кету керек, соңғы уақытта еліміздің 30 жоғарғы оқу орнында Қазақ халқы ассамблеясының кафедрасы құрылған. Олардың мақсаты көп қырлы, бірақ мақсаты бірдей жастарды ассамблея жұмысына тарту. Енді Қарағанды облысының өзі алып қарайтын болсақ, халқының осы облысының тұрғындарының өзі поликонфессиялы, полиэтносты, көп мәдениетті, сондықтан дәл осындай тақырыптардағы ғылыми мәселелерді, ғылыми талқылау өте маңызды. Әрине өткізіледі, қазіргі таңда біздің өңірлеріміз жақсы дамып келе жатыр, барлық өңірлерді алып қарайтын болсақ. Осы жерлерде тек қана мына Қарағанды облысы емес, барлық жерде әрбір мына ассамблея мүшесі болып табылатын, соның ғылыми сарапшылық тобында жүрген жаңағы беделді ғалымдарымыз бар, сарапшыларымыз бар. Солардың бас қосуымен республиканың өзге де өңірлерінің тіпті халықаралық деңгейдегі сарапшыларды шақырта отырып, басқа өңірлерде өтіп жатады.
Қазақ халқы ассамблеясының құрамына 21 қарағандылық тұрғын, 74 этномәдени бірлестік, 100-ге тарта шығармашылық ұжым кіреді. Олардың арасында өңірлік этномәдени бірлестіктердің төрағалары, ұлттық элита мен дін өкілдері, сондай-ақ облыстық және қалалық аудандық шығармашылық ұжымдар бар. Айта кету керек, дәл осындай ғалымдар мен сарапшылардың қатысуымен ұйымдастырылған конференция тек біздің қаламызда ғана емес, еліміздің барлық өңірінде өткізіліп жатыр. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Қытайдың иероглифтерін жазып, әндерін айтудан республикалық Қытай тілі сайысына оқушылар мен студенттер қатысты. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде екі байқау бірден өткізілді. Онда 17 мектеп оқушыларына арналған Қытай тілі көпірі және студенттерге арналған 11 сайыс өтті. Қытай тілі сайысының тақырыбы «Бір әлем бір отбасы». Қытай тілі мен мәдениетін насихаттау мақсатындағы дәстүрлі Қытай тілі көпірі республикалық байқауына 20 үміткер қатысты. Елімізде бұл конкурс 16 жылдан бері, ал Қарағандыда алғаш рет өткізілді. Қытайдың Қазақстандағы елшілігінің қоғамдық дипломатия бөлімінің басшысы Ли Гуан бұл шараны ұйымдастырушыларға алғысын білдірді. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде сіздердің қолдауларыңызбен және көмектеріңізбен Қазақстандағы барлық Конфуций институттары осында сайысты. Осында бірінші рет өтіп отыр. Мұнда барлық жағдай жасалған. Сіздерге рахмет айтамын. Байқау барысында үміткерлер бірнеше кезеңнен өтіп, өздерінің тілдік қабілеттерін тексерген, ал халықаралық кезеңде Қытай тілі мен мәдениетін, тарихын жақсы біліп, әртістік талантын да көрсете білуі тиіс. Сайысқа қатысушыларды Қарағанды мемлекеттік техникалық университет жанынан құрылған Конфуций институтының ұстаздары мен Қазақстандағы Қытай елшілігінің өкілдері бағалады. Сайыс соңында барлық қатысушыға сертификат пен жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар табысталды. Ал бірінші, екінші орын алған жарыстың жеңімпаздары Бейжіңдегі халықаралық Қытай тілі көпірі байқауына жолдама алды. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы, егер қызықты жаңалықтарыңыз болатын болса, біздің редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.